Сан-Франциско полициясы қаладағы Қытайдың бас консулдығына от қойған ер адамды тұтқындады. Бірер күн бұрын ғимараттың кіреберісін өртеген Қытай азаматы 39 жастағы Ян Фен болып шықты. Соңғы жылдары ол ақшта өмір сүріп жүрген. Вандал полиция учаскесіне өзі қоңырау шалып жасаған қылмысын мойындапты. Енді оның бұл әрекеті қылмыстық іс ретінде қарастырылатын болады. Ол шетелдің мүлкін зақымдаған үшін және жаққан үшін айыпталып отыр. Фен оны мұндай қадамға баруға сырттан естілген дауыстар итермеледі дейді. Айта кету керек, оқиға салдарынан ешкім зардап шеккен жоқ.